Жыл құстары тізбектеліп, жылы жаққа қайтып жатқанда Қостанайға тропикалық құстар келді. Экзотикалық құстардың 22 түрін топтастырған қазақстандық көшпелі көрме астықты өңірге алғаш рет аяқ басып отыр. Сондықтан да болар, тұрғындар көз тартқан тотыларды, қызыл кітапқа енген мүйізтұтсықты құстарды асқан қызығушылықпен тамашалауда. Келушілерге тропика тұрғындарын тамашалап қана қоймай, суретке түсуге, тіпті дыбыстап сөйлесуге де рұқсат берілген. Құстардың салмағы ең жеңілі бірнеше грамм ғана тартса, ірісі 3 келіден асады. Олар жайлы торлардың жанында жазулы тұрған мәліметтер арқылы да кеңірек білуге болады. Дүниежүзінің тропикалық құстарының дені осы көрмеге топтастырылған, дейді ұйымдастырушылар. Каждый питомец по-своему уникален. Әрбір құстың өзіндік ерекшелігі бар. Қайсы бірі сөйлей алады, енді бірі айтқан сөзіңді қайталайды. Тағы бірі көңілін тапсаң, билей де біледі. Оларға тұрған мекендеріндегідей жағдай жасалған. Сондықтан да сергек, ширақ, белсенді, ешқандай ауру сырқаумен ауырмайды.